дирижер таяғын сермей қалса, сан аспаптардан тамаша әуен төгіле кетеді. Музыканттар мен вокалистер арасындағы осы үйлесімділікті дирижер жасайды. Осы аталған мамандықты меңгергендердің бірі Нұрлан Жарасов. Оның 30 жылдық еңбек өтілі бар. 1972 жылы Алматы консерваториясына оқуға түстім. Жалпы, дирижерлеу деген пән бар еді. Менің жолым болды десек те болады. Халық әртісі Тұрғыт Сәдуақасұлы Османовтан сабақ алдым. Ұстазым, дирижер болсам десең, Мәскеу не болмаса, Ленинградтағы жоғарғы оқу орнын бітіру керек деп айтты. Сол кісінің ұсынысымен Ленинград консерваториясын бітіріп шықтым. Оркестр бір ұжым, ал дирижердің міндеті бүкіл оркестрді өзіне бағындыру, музыканттармен біте қайнасу. Сондай-ақ ол репертуарды іріктеп, музыкалық туындыларды ұжыммен бірге жаттап шығады. Кластарда солистермен дәрістер өткізіледі. Одан соң қосылып ән айтамыз. Сосын да оркестрмен біріккен репетиция өтеді. Дирижердің есту қабілеті жоғары, байқампаз болуы шарт. Дирижердің ең бірінші қаруы құлағы. Ең алдымен оның есту қабілеті жақсы болу керек. Оған қоса шыдамдылық, сезімталдық, мәдениеттілік, жинақылық аса қажет қасиеттер. Ең бастысы бұл салада әр музыканттың қолынан не келеді, қандай қабілеті бар, соны тани білу шарт. Должен быть и психологом. Дирижер адамдармен тікелей жұмыс істейтіндіктен психолог болу шарт. Музыканттардан талап ететін болғандықтан барлығын ескеру керек. Егер ансамбль құрып, оны үйлесімді жұмыс істеткізе алудың өзі өнер. Бұл кәсіптің музыкадан да өзге қиындықтары бар. Оркестрдің аспаптары сақадай сай. Ансамбль дирижер таяқшасының қимылын күтуде. Нұрлан Жарасовтың айтуынша, музыка ырғағын жан тәніңмен сезінудің өзі үлкен бақыт. Қандай да бір мамандықтың майталманы болу үшін уақыт керек. Дирижер 60 жасқа жақындағанда барып, өз кәсібінің шеберлік шыңына жетеді. Өте дарынды болса да, дас дирижерлер тәжірибенің аздығынан қиналып жатады. Өйткені кәсіби музыканттардан құралған шығармашылық ұжыммен жұмыс істеу оңай емес. Дирижердің жалақысы жоғары емес, айына 100 мың теңге шамасында. Бірақ бұл кәсіпті ақша үшін таңдамайды, тек жан қалауымен келеді. Өйткені дирижер құрған тұтас симфонияның арқасында небір үздік туындыларға жан бітеді. PHA VIP Security компаниясына күзетшілер, заңгерлер, заңгердің көмекшісі қажет. Анықтама телефондары 279 57 01 8 702 136 15 69. Family Park отбасылық саябағына механик, аула сыпырушысы, бақташы, электриктер қажет. Анықтама телефондары 276 30 38 276 03 48. Мәскеу ойын-сауық клубына техникалық қызметшілер, ыдыс жуушылар, хат тасушы қажет. Анықтама телефондары 8 707 830 70 27 233 04 57.